Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстандағы ұжымдастыру. 20 ғасырдың 20-30 жылдары Қазақстан тарихында аса ауыр кезеңдердің бірі болды. Бұл ұжымдастыру жылдары еді. Кеңес өкіметі қазақ даласындағы ғасырлар бойы қалыптасқан көшпелі шаруашылықты күшпен өзгертуге кірісті. Ұжымдастырудың басты мақсаты жеке шаруаларды жойып, малды ортақ қылып, колхоздар мен совхоздар құру болды. Алайда бұл саясат халықтың тұрмысын, салт-дәстүрін және өмір сүру тәсілін ескермеді. Мал қазақ үшін тек күнкөріс көзі емес, тіршіліктің негізі еді. Сол малды тартып алу халықты күнкөріссіз қалдырды. 29-33 жылдары жүргізілген асыра сілтеу салдарынан миллиондаған мал қырылды. Аштық жайлады. Мыңдаған ауыл босып шетелге үдере көшті. Ресми деректер бойынша қазақ халқының тең жартысына жуығы аштықтан қырылды, немесе туған жерін тастап кетуге мәжбүр болды. Ұжымдастыру халықтың рухани әлеміне де ауыр соққы болды. Бай-кулактар халық жауы деп танылып, қуғын-сүргінге ұшырады. Көптеген адамдар туған жерінен айырылып, отбасылар ыдырады, болашаққа деген сенім жоғалды.